суды қыздыру кезінде оған q жылу мөлшерін береміз судың температурасы дельта т ға егер берілетін жылу мөлшерін екесе есе арттырсақ онда температураның өзгерісі де екесе есе өседі массасы 1 килограмм берілген заттың температурасын 1 цельсий градусқа көбейту үшін қажетті жылу мөлшері осы заттың сипаттамасы болып табылады бұл сипаттама меншікті жылу сыйымдылық деп аталады меншікті жылу сыйымдылықтың өлшем бірлігі джоуль бөлінген килограмм цельсий градус немесе джоуль бөлінген килограмм кельвин болады судың меншікті жылу сыйымдылығы 4200 джоул бөлінген килограмм цельсий градусқа тең